Ассаламу алейкум, эфирде тәуліктің түнгі жаңалықтары, сіздермен бірге Азамат Әбілқайыр. Хромтау қаласынан 35 шақырым жерде жолаушылар автобусы өртенді. Оқиға бүгін түскі сағат 12-лер шамасында болған. Құрбандар мен зардап шеккендер жоқ. Ақтөбеден шыққан 35 жолаушы Хромтау қаласына өзге автобуспен жеткізілген. Өрттің тұтану себебі әзірге белгісіз. Бүгін сағат 12:06-да Хромтау ауданында Самара-Шымкент тас жолының 809 шақырымында неаплан маркалы жолаушылар автобусында өрт шыққаны туралы ақпарат келіп түсті. Бұл Хромтау қаласынан 35 шақырым қашықтықта орын алды. Өрт 14 сағат 10 минутта шектеліп, 14:20-да жойылды. Автобуста барлығы 35 адам болған, барлығы да қосымша автобуспен Хромтау қаласына жеткізілді. Зардап шеккендер жоқ. Өртті жоюға Хромтау аудандық өрт сөндіру бөлімінен 5 адам және 1 техника жұмылдырылды. Көктемгі су тасқыны қауіпі жоқ емес. Алғал көрсеткіштері өткен жылғыдан кем болса да қатердің алдын алу қажет. Көпірлер мен арықтарды тазалау қарқыны қазір 15% ғана. Дегенмен арнайы қызмет жасақтары әзірліктерін пысықтап, саймандарын сақадай сай қалыпқа келтірген. Бұл туралы бүгін ақпарат орталығында баспасөз мәслихатын өткізген облыстық төтенше жағдайлар департаментінің басшысы мәлімдеді. Сақтансаң сақтармын деген бар. Төтенше жағдайлар департаменті айтып келмейтін апаттардың алдын алу мақсатында облыстың кешенді жоспарын жасап, 2020 жылға дейінгі іс-қимылдарын бекітіп алған. Көктемгі су тасқыны да сол жоспардың ішінде. Арнайы құрылған комиссиялар қауіпті аудандарды аралап, қатердің нақты қауқарын анықтап қойған. Баспасөз мәслихатына келген департамент басшысы биыл қардың аз болғанына қарамастан дайындық жұмыстарының жүйелі жүргізілгенін айтты. Жыл сайын облыс әкімінің шешімімен осы көктемгі су тасқынына дайындық іс жоспары бекітіледі. Сосын су тасқынына қарсы комиссия мүшелері бекітіледі, комиссияның құрамы бекітіледі. Сол комиссиялар барлығы облыста, облыс орталығында, Ақтөбе қаласында және аудандарда барлық комиссиялар бекітіліп, бүгінгі таңда жұмыс істеп жатыр. Барлық комиссиялар қалада, аудандарда, облыс деңгейінде өздерінің отырыстарын өткізді. Алдын ала болжамдар бойынша биылғы су тасқыны ерте басталмақ. Мәселен, Темір өзеніндегі су болжам бойынша 18-24 наурызда көтерілуі мүмкін. Жылда 31 наурызда басталатын. Осыған орай қазір көпірлер мен арнайы су өткізу құбырлары тексеріліп жатыр. Жолдар мен елді мекендердегі су өткізу құбырлары, олар жаңағы біздің трубаларымыз, сумдарымыз, сосын көпірлеріміз, солардың бәрін тазалау жұмыстары жүргізіліп жатыр. Бүгінгі таңда біздің есебіміз бойынша облыста 3406 су өткізу құрылғылары бар. Соның бүгінгі таңда 523-ші немесе 15%-ға жуығы тазаланып отыр. Қазір облыс бойынша 55 су тасу қаупі бар учаске белгіленген. 13 мың тұрғыны бар, 38 елді мекен соның ішінде. Жаман айтпай жақсы жоқ демекші, эвакуация бола қалған жағдайда зардап шеккендерді орналастыратын 87 орын әзірленген. Ол жерлерге 14700-ден астам адам сият. Сондықтан үрейленудің орнына арнайы қызмет мамандарына қолғабыс еткен жөн. Ыбырай Райымқұлов, Жаслан Жұбай, Тәулік. Қалада арықтарда тазарту жұмыстары аяқталып қалды. Жұмысшылар соңғы Алтынсарин, Некрасов және Ломоносов көшелеріндегі суағарларда қардан арылтып жатыр. Тілші толықтырады. Ломоносов көшесінде мына жерде арық бар. Қазір көзге көрінбейді, қар басып қалған. Осы көшенің арғы бетіндегі суағардың жайы әлдеқайда жақсы. Түбінде мұз қатқаны болмаса, тап-таза. Ал мынау Алтынсарин көшесіндегі арық. Бұрын тазартылған, бірақ күрекпен тағы бір аршып өтсе артық емес. Жұмысшылардың күші бүгін Некрасов көшесіне жұмылдырылды. Күрек ұстаған бірнеше адам сол аумақтағы арықты қардан тазартты. Бүгінге дейін қаладағы жалпы ұзындығы 34 шақырым арықтың 28 жарымы тазартылып болған. Бригадалар қазір жоғарыда айтқан соңғы 3 көшенің суағарын жөнге келтіріп жатыр. Бір бөлігі Маресев көшесінен Қағаз Досанова көшесі арқылы Әбілқайыр хан даңғылына өтетін жабық арықты тазартуға кіріскен. Ал суға кететін аумақтар биліктің басты назарында.
Подтопляемые участки, это у нас находится район колхозного рынка. Жыл сайын көктемде суға кететін көшелер бар. Орталық базар ауданындағы Нариманов және Ерназар көшелері. Бұл аумақтардың арықтарын тазартып қойдық. Бірақ бұл жеткіліксіз. Жазға қарай қосымша арық саламыз. Сонда яқы Батыс Ек ауданындағы акватория дүкенінің маңында былтыр көктемде суға кетті. Көлік тұрағын су шайған есімізде. Ол аудандарда су ағарлар мүлдем жоқ. Жақында тендер өткізілді. Мердігер мекеме анықталды. Жер кепкен соң Батыс 1, Батыс 2, Батыс 3 аудандарында арықтардың құрылысы басталады. Былтыр қала бойынша көктемде еріп арыққа аққан суды жинайтын 7 құдық салынған. Биыл олардың санын 30-ға жеткізу көзделіп отыр, дейді Табыс Ақтөбе мекемесі директорының орынбасары Александр Лисицкий. Ал Мәскеу, Құрмыш, Сүтзауыт аудандары мен Сәңкібай Батыр даңғылының бойынан осы жылы су ағызатын жыралар жасақталады. Бірақ бұл да аздық етеді. Өйткені қала көшелерінің 70%-ында не арық, не су ағар жоқ. Гүлвира Сейтенова, Сергей Калашников, Тәулік. 10-ші орта мектептің 3-ші сынып оқушысы мен ұстазы Мәдина Жұмабаева бүгін сот залында кездесті. Сотта 3-ші сынып оқушысы сол күні болған оқиғаны баяндап берді. Жәбірленушінің сөзіне сүйенсек, 17-ші қыркүйек күні мұғалімі басынан сақинамен ұрып, кейін ол әжетханаға сұранып шыққан. Сол жерде анасына телефон шалып, шағымданған. Мұғалім мен ата-ана арасындағы дау-жанжал директордың кабинетінде талқыланып, оқушы бір ай бойы ауруханада ем қабылдаған. 19-ші қазан күні сабаққа барған ол, кейін тағы басы ауырғанын айтып, шағымданған. Қазіргі сынып жетекшісі Мәншүк Батырғалиеваның айтуынша, оқушы қыз өте белсенді, кейде адам психологиясына кері әсерін тигізетін қылықтар жасайтынын айтып қалды. Куәгерлерден жауап алу кезінде оқушының қаңтар айында 6 рет, ақпан айында 5 рет екінші сабаққа келген айтылды. Сот отырысы сенбі күні жалғасады. Былтыр Ақтөбе футбол клубының дізгінін ұстаған ресейлік маман Дмитрий Васильев аз уақыт ішінде командада темірдей тәртіп орнатамын деген болатын. Бірақ соңында жемқорлық дауына қалып, істі болды. Өткен жылы күзде үйқамаққа алынған бапкерге қатысты қылмыстық іс бойынша тергеу аяқталып, қалалық нөмірі 2-ші сотқа келіп түсті. Онымен бірге сот алдында бұрынғы облыстық дене шынықтыру және спорт басқармасының басшысы Ескендірбек Маханов та жауап беретін болады. Ақтөбе қалалық номер 2-ші сотына Васильевке және Махановқа қатысты қылмыстық іс түсті. Іс материалдарына сәйкес Васильев сеніп тапсырылған бөтен мүлікті иемденіп алған үшін, Маханов сеніп тапсырылған бөтен мүлікті иемденіп алуға жағдай жасаған үшін және лауазымдық өкілеттіктерді асыра пайдаланғаны үшін қылмыс жасаған деп айыпталуда. Қазіргі таңда сотпен басты сот талқылауын тағайындауға қатысты сұрақтар шешілуде. Бүгін Қазақстан Республикасының конституциясына өзгерістер мен толықтырулар енгізу туралы заң күшіне енді. Құжатқа президент Нұрсұлтан Назарбаев 10 наурызда қол қойған болатын. Бүгін Нұр Отан партиясының облыстық филиалы ғимаратында жаңарған ата заңды қолдауға арналған жиын өтті. Оған партияның облыстық филиалының активі Қазақстан 2050 демократиялық күштері облыстық коалициясының мүшелері қатысты. Депутаттар, үкіметтік емес ұйым мүшелері конституциядағы құндылықтары туралы сөз қозғады. Біз енді азаматтық мемлекет деп отырмыз. Мына конституцияны өзгерістер талқыланғанда халық үлкен белсенділік танытты. Енді заңдарды өзгерістерге де заңдар дұрыстап жұмыс істеу үшін халыққа түсінікті халық үшін жұмыс істеу үшін болғанда біз атсалысуымыз керек. Біздің Нұр Отаннан сайланған депутаттар өз үлестерін қосу керек. Сосын әрбір қазақстандық шетте қалмай осы өзгерістерде өз орнын табу керек деп ойлаймын. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев Қазақстан Республикасы конституциясына өзгертулер мен толықтырулар енгізу туралы заңға 10 наурыз күні қол қойды. Бұл құжат билік тармақтары арасындағы қарым-қатынаста конституциялық деңгейде теңгерімді етуге бағытталған. Заң жобасы бір ай бойы қоғамдық талқылаудан өтті. Халықтан 6000-нан астам ұсыныс түскен. Арнайы құрылған жұмыс тобы бұл ұсыныстардың барлығын сараптап қарап, бір тұжырымға келді. Қабылданған заң билік тармақтары арасында өкілеттіктерді қайта бөлет, өкілді органның құзырын кеңейтіп, үкіметтің дербестігі мен жауапкершілігін арттырады. Бүгін ақтөбелік студенттер көрісу мерекесін атап өтті. Жастар сарайының алдында қаладағы жоғарғы оқу орындары мен колледж студенттері жиналып, салт-дәстүрден қойылымдар көрсетті. Қытайдан келген қазақ жастары шашу шашып, өнерлерін ортаға салды.
Батыстықтар үшін Наурыз мерекесі бүгін басталды. Бұл күні Маңғыстау, Атырау облыстары мен Ақтөбенің бірнеше ауданында тұрғындар көрісу немесе амал мерекесін тойлайды. Ана жеңгелеріміз таң атысымен бауырсақ пен көжесін пісіріп, дастархан жаят. Кішілері үлкені бар үйге кіріп, қол алып, төс қағыстырады. Бүгін ақтөбелік жастар да көрісу мерекесін атап өтті. Жастар сарайына жиналған студенттер ұлттық салт-дәстүрлерді дәріптеп қойылымдар қойды. Араларында Қытайдан оқуға келген қазақ жастар да бар. Аспанасты еліндегі Іле педагогикалық университетінде білім алатын бір топ студент екі елдің келісімімен жылдық оқуға келген. Біздің жақта 22-ші күннен бастап тойлайды Наурыздың ағында. Мына жақта енді ендіден көріп жатырмыз Наурызды. Ондай айырмашылықты негізі байқамадық. Енді алтыда өзіміз Наурыз ұйымдастырып, вообще жатақханада сондай бір Наурыз бергелі жатырмыз. 17-ші күні шақырамыз. Сол кезде келіңіздер, сол кезде білетін шығармыз. Негізі бәрі түбін қуғанда бәріміз бір қазақпыз ғой. Бәрі оқшаш болатын шығар деп ойлаймын. Бұл мерекені ақтөбеліктердің бірі білсе, бірі білмейді. Сондықтан жастар өзгеге үлгі болсақ дейді. Бұрын қазақ халқында осы ауыл қыстауда қалып қойғанда бір-бірімен араласпаған қазақтар қар сөгіліп жолай шыққан кезде бір-бір ауылдар бір-біріне барып көрісіп солай жаңа жылдарыңмен деп көріскен екен. Қытайдан келген қандастарымызды таң қалдырған жайттер көп. Солардың бірі ана тілін білмейтін қазақ жастары. Қазақ елінде жасап тұрып, қазақ елінде тұрып, өздері ұрпақтары болып тұрып, не үшін көп орысша сөйлейді деп ойлаймыз. Бізге өте таңғаларлық істер болды бұл. Бізге бір кішігірім сөздерді, мәселен, оның қазақшасын аударып жіберші десе, аудара алмайды. Ал біз болсақ, біз қытайшаны білеміз, бірақ біз тұнық қазақша сөйлейміз. Үйімізде де солай әкешемізбенен арасында, біздің әкешеміз мысалы ауыл тұрмысындағы диқан, малшы, олар мүлдем қытайша білмейді. Кейін шетелдік студенттер ақтөбеліктерді ұлыстың ұлы күні Наурыз мерекесімен қытайша құттықтады. Асел Салимова, Әлімжан Молдабеков, Тәулік. Осымен Тәуліктің түнгі топтама жаңалықтары тәмәм. Аман сау болыңыздар.